Жаңа жылда жұрт сияқты думандатып тойлау былай тұрсын. Құттықтап тілек айтуға да уақыты жоқ. Керісінше, жаңа жыл кешінде жұмысы қыза түсетін айрықша мамандық иелері бар. Атап айтатын болсақ, олар даяшылар, жол серіктер, аяз аталар, дәрігерлер, такси жүргізушілері және де басқа сауық сайранды екінші кезекке ысырып қойып, жаңа жыл кешінде аяғынан тік тұрып, өзінің кәсіби қызметін адал атқарып жатқан азаматтар. Осындай қиындығы мен қызығы мол айрықша мамандық иелердің қатарына телевидение саласының қызметкерлерінде жатқызуға болады. Мерекелік кеште көрерменге қызықты бағдарламалар ұсынамыз деп, олардың да алашатқындатып жүретін шағы осы. Ал мына отырған сыр сымбаты келіскен сері жігіт мен. Жаңа жыл менің бала кезден ең сүйікті мерекем. Аяз ата келіпті, бізге сәлем берді. Сәлемді қайтын, компьютерім кетті. Жаңа жылда жұртқа сыйлық жасағанды қатты жақсы көрем. Әйгерім, жаңа жылыңмен, мына менің сыйлығым. Рахмет, Нұрсұлтан. Биыл әріптестеріме ерекше сый жасайын деп, жаңа жылдық әннің сөзін жазуды сұрап алғаным да сондықтан. Әріптестер, өздерің білесіздер, жаңа жыл келе жатыр. Жаңа жылдық әннің мәтінін жазу керек. Мәтінін жазғысы келетін адамдар бар ма осы жерде? Кім жазады? Бұл тапсырманы мен орындай алатын сияқтымын. Егер ешкім қарсы болмаса, жаңа жылдық әннің мәтінін мен жазып шығайын. Маған берші, бұл мен жұмысым сияқты алып шығады. Жылдан-жылға біздің жаңа жылдық әніміз болады бұл. Үйде мынандай грамоталар бар ма? Студенттік шақтан осымен айналып жүрген. Сен шынымен де жаза аласың ба? Жаза аламын демей ғана. Маған беріңіз, мен хит қыламын, хит кәдімгідей. Жаз шынында. Ал енді теледидар алдында жақындап, жайғасып отыруларыңызды сұраймын. Телефондарыңызды сөндіріп, немесе дыбыссыз режимге қоюларыңызды өтінемін. Айтпақшы, көршілеріңізге де айтып қойыңыздар. Бітті.
Так, міне. Мынаны бүйтесіңіз. Бала-шаға мені компьютерде жұмыс істей алмайды деп ойлайды. Қайдан білсін мұнда басқа сыр жатқанын. Көрдіңдер ма көкелеріңді? Қалай жазады, тасқа таңба басқандай. Тарс-тарс етсет бітті сосын. Иә, бір қате жібермейді ғой. Дегенмен бұрынғы мектеп мықты. Мойындау керек. Ал біз мұны отырғанымыз жазғанымыздан өшіргеніміз көп. Енді жас бола бергенде бір идея келе қалады ғой басқа. Иә, көп білсең қиын ғой. Міне, мен де өз жұмысымды аяқтадым. Жаңа жылдық ән дайын. Ыстығы қандай? Жаңа піскен көшедей. Айтпақшы, мына жақта біреулердің наны көтерілмей жатыр ау деймін. Иә, аштық саз боқапты. Әлде бар мәселе мына компьютерде ме екен, а? Бәлкім мына машинкаға отырып жазсам ойым жинақталып, соңғы нұсқасын жазып қалармын, а? Бауырым, мәселе мына жақтағы процессорде болып жүрмесін. Пентиуммен жүре бермей, бір жаңа бағдарлама орнатып алсаңшы. Орындаушыларға таратып берем. Бұл сосын боспын. Айтпақшы, мен сіздермен қоштаспаймын. Келесіде кездескенше де. Бар. Сенің жазғаның аға әпкелерің қабылдай қойса. Пот. Не? Жаңа жылмен. Гримеркаге бара жатырмын. Эфирім бар ғой. Жарайды, өзім хабарласармын. Жарайды. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Басшылықтың тапсырмасымен жүретін хабардың жұлдыздары, яғни сіздер жаңа жылдық кеште ән орындау керексіздер. Басшылық тікелей маған тапсырғаннан кейін енді бір қарап шықсаңыздар. О, кәне. Керемет. Бірақ бір-екі жер ұйқаспай тұр. Енді өзіңіз сияқты ақын емеспін, түзетуден ыңғайсыз екен. Жоқ, ыңғайсызданатын ештеңесі жоқ. Ұйқаспаса ұйқастырамыз. Ақын деген ат не үшін арқалап жүрміз? Әсел ханым, қысылмаңыз, ұялмаңыз. Қай жер? Олай болатын болса, Нұрсұлтан, міне. Мына жер. Міне. Сосын, қайда еді? Міне мына жер. Иә. Мына сөз бір түрлі, Нұрсұлтан. Көріп тұрсың ғой өзіңде. Мына екі қатар онша емес. Сосын мына шумақты мүлде ауыстыру керек сияқты. Енді мен бара берейін, я? Эфирім бар менің, көре жатарсың өзіңі. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Армысыздар Бенефис шоудың тұрақты көрермендері. Бүгінгі Бенефис шоуда бүгінгі
өзіндік қолтаңбасы бар дарынды өзіндік қолтаңбасы бар дарынды әнші бенефис шоуда Жас қанат байқауының жүлдегері Гаухар дегенді екеуміз бірге айтуымыз керек. Жақсы. Мынандай қалдырып сендер қалай жазасыңдар? Қалай эфирге шығарамыз? Ұяттың ғой. Болмайды, мынаны сүйек қайтадан әкел. Эфирға 5 минут қалды. Қайда әкеш? Арман аға келе жатыр. Арман айналайын қайда жүрсің? Эфирға 5 минут қалды. Бол тез грим сал жүргізушіге. Осы гример қыз жұмыстың дәлізін Голливудтың қызыл кілемімен шатысқады ау деймін. Айтпақшы, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Шаңырақтарыңызға... Так, бастаймыз. Үшінші камера. Екінші камера. Бірінші камера. Мынау не? Бірінші камера. Анау не тұрған? Алып тастасаңдар шананы. Бірінші камера. Жігіттер эфир басталғалы жатыр. Кім бар бірінші камерада? Ей қарындас айда жүзді жамалың, лағыл моншақ мөлдірейді жанарың. Сен жарқ етсең теледидар алдында, ажарыңа арбаланда қаламын. Күндіз түні көк жәшіктің ішінен табыласың жұмысың күтісінен. Сарылайым сағынышқа қамаған, қайран менің қол жетпеген күсімен. Қарындас еркеменес балдай, жүрсің неге бір тілімді алмай. Жарнаманың арасында сөйле, тым болмаса телефонды жалғай. Мен айтпесе қинайдым да болдың, күндіз түні қиялымда қалмай. Әр күн сайын хабарыңа асықпын, жүрегімде жұмбақ сезім тасыттың. Сұлулардың суатыма бұларына, бәріне де қолай сүйген ғашықпын. Хабар деген маған қымбат жарай ма, шаттық сыйлап жүрсіңдер ғой талайға. Жаңалықтың арасында маған да бір көз қысып қойыңдаршы жарай ма. Қарындас еркеменес балдай, жарнаманың арасында сөйле, тым болмаса телефонды жалғай. Мен өтпесе қинайтын да болдың, күндіз түні қиялымнан қалмай. Келе жатқан жаңа жылыңызбен. Рахмет, қандай өздерің? Ей қарындас қарындас. Эфирге 10 секунд қалды. Гүлді алыңдар кадрдан. 3 2 1 кеттік. Кеш жарық хабар арнасында жаңалықтар, студияда Әселек бар.
жаңа жылдан айтатын жұлдыздардың қатарында сіз де барсыз ғой, Иә, әндайын ба? О жерде емес, мына жерде. Мына жерде. Отыра беріңіздер. Bir şeyden bir kuzu verir misiniz? Осы кісілер сияқты тележұлдыз болу бала күнімнен арманым еді. Ой, анам ғой, журналистер микрофондарын арқалап қысы жаз шапқылап да жүреді. Одан да аспаздың оқуын оқы. Тамағы тоқ жүреді. Ай, жаным. Келемін хабарға міне қауышып ғажап сәтпен қызығып өзіңше қараймын көре табыстым болашақпен кездестік бетпе бет жол үстінде келе арна және бұл мен осылай арманым ойда жоқта басталды жаңа жылмен жігітпін ғой енді саған қолым жетті білде менен бөлде бола бермес күнге сақта көзбен тілген сенде өмір сүргем құттықтаймын елім келген жаңа жылмен бұл жерге бір келсең қайтылмайсың ау жыландай арбаласың көресің күнге менмін деген шіркін қазақтың бар баласын телеарна тербесе көрерменді ашқаны өмір жолды жаңарып жылменен өнер келді сермейік бірге қолды Та-па-па-па-па, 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 па-па-па-па. Ау, проблемаңыз бар? Кешіріңіздер. Кешіріңіздер. Сәлеміңіздер.
жолды мен жазайын деп сұраған нем бар еді? Қалай жазады? Тасқа таңба басқандай. Бала-шаға мені компьютерде жұмыс істей алмайды деп ойлайды. Қайдан білсін мұнда басқа сау жатқан? Бәлкім мына машинкаға отырып жазсам ойым жинақталып, соңғы нұсқасын жазып қалар мына. Сыры кетсе де, сыны кетпеген мына дүниеде бір гәп бар. Ғажап тамаша күн бүгін жарқыраған, жақсы тілектерін айтар әкем оған. Жолашады қуаныш күлкіге мерекелі, салтанатқа берекелі, жаңа жыл біз жырлаймыз сені. Келші жаңа бақыт жаңа леппен, келші таңғажайып дала еткен. Жаңа жылың құтты болсын елім, бүгін махаббат сенің. Жаңа жылың құтты болсын халқым, жайнап жаны бесін даңқым. Ел сағындырған күнім, сен мергенсің бүгін. Ғажап болашақтың жаңа жылы әсемінің, арайлаған тағы нұр төгеді тағы. Саған тілек айтып әнсап ұмтыламын, елім арта берсін бірлігін тымағын. Алда ғажап керемет күндерім, арман толы алақай мол ақ түндерім, нұрлансын асқаралы түрім. Түрлеткен жаңа жыл астанама, түрлет айлықпасы баспанама. Жүректерге жетер тұғын сөзім ай, шабыттансам арқаланар кезім ай. Жаңа жылым енді менсіз өтпейді, ай, өзім ай.